zaman koyan bayan ben. Buradan koyan bayan ben. Buradan koyan bayan ben. Buradan koyan bayan ben. Xanlar ve mırzalar, qarşı alınızlar. Sizlerden aldarınızda keşimizden jürgüzüşüsü Morla. Кешар құрметті көрермендер, көңіл күйлеріңіз қалай? Тамаша, рахмет. Жібек жол арнасында түнгі студия жобасы. Біз бастаймыз, кетті! Tamasha, rahmet. Thank you, thank you. Құрметті көрермендер, біздің жобамыздың серіктесі нарықта Kcell және Актив брендтер ұсынған қазақстандық мобильді оператор Kcell болып табылады. Айта кету керек, Kcell бұл тек мобильді оператор ғана емес, сонымен қатар еліміздегі ең ауқымды 5G жабыны Ого бонус адалдық бағдарламасы бар алғашқы цифрлық банк, онлайн дүкені бар мобильді супер қосымша және тағы да басқалар. Kcell. Тамаша, Салтанат, Дәулет, қалайсыздар? Жақсы. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жалпы екеуіңіз күшті күйінесіздер, осы бар ғой. Рахмет. Менен басқасы бәрі осы бағдарламада күшті күйініп алады. Үнемі асығып келемін де, үйде қалай жүрдімсің солай. Ал Дәулет, сонымен үйде киіммен осылай шығып кеттің, ә? Иә, ашық не болса, ашық киімейтінен ғой. Бұл өмірге басқаша көзбен қарап. Жалпы өзің прическаңды бүгін вообще бөлексің сен. Бөлек, бөлексің. Ой, бау. Жан, бөлексің. Мен бір біздің орта жастағы көрермендеріміз дейміз бе, аға жеңгелеріміз бе екен, сол кісілерді бір 90-шы жылдарға бір саяхат ретінде болсыншы деп кішкене 90-шы жылдардағы шаш үлгісі киімде солай мына жерге енді цеп таппадық. Менен сұрамадың ба? Иә, мен енді жалпы цепке бағына қоятын жігіт емеспін ғой. Сен қай жылсың? Мен 91-де есімде дүниеге келдім. 90-шы жылдар осылай жүрді ма? Не 90-шы жылдар мен болғам Алматыда. Аха, кожный куртка деген болады, ұзын кожный куртка. Көктемде деген сияқты, күн жылы кезде тойға осылай жүрген, иә. Бірақ енді ұзындау, кеңдеу, жатақханада осылай жүрсең, таяқ жесің десең, жесің дегенде. Сонымен біз сіз жоқ кезде түнгі студия жобасының YouTube желісіне шыққан қаралымдардың астындағы пікірлерді оқып отырмыз. Комменттер ма? Сіздер жазасыздар ма осындай YouTube-та бір нәрсе болса? Иә, жазасыздар ма? Мен соны жаза алмай жүрмін, не істеу керек? Тіркелу керек бір жерге. Иә, YouTube аккаунт ашуыңыз керек. Аккаунт ашу керек па? Иә. А мен қалай YouTube-ді көріп жүрмін аккаунтсыз? Аккаунтсыз да көре беруге болады. Тек комментарий жаза алмайсыз. Қандай комментарийлер келіп жатыр? Енді мысалы, мен естуімше осы түнгі студияда үш жүргізуші көп. Салтанат, өзіңіз туралы иә, жаман нәрселер жазады екен мен туралы. Сондай жазады ма не? Жоқ, жақсы. Қалай, не жазып жатыр? Жақсы деп отырсың. Салтанатты түрде шығарып жіберейікші деп жазыпты. Сіздерге күлкілі, мен бір жылап алдым негізі. Сен жылап алдың ба? Иә. Құрметті көрермендер, құрметті көрермендер, ондай пікір жазбаңыздар. Студиямыз осындай ару отырғаны керемет емес па? Көш жүре түзелер, сондықтан да біз басында түнгі студия бастаған кезде барлығы айтқан, Дәулет Бижанов, екеуің неғып жүргізіп жүрсіңдер, бір адам жетеді ғой деп, қазір енді үшеуің неғып жүргізіп жатсыздар деп. Жалпы бір заңдылықтар болмау керек та, мысалы заман өзгеріп жатыр, сондықтан да түнгі студияда келесі жылы біз жоспарымыз 5 жүргізуші отырамыз ғой деп отырмыз, 5 жүргізуші. Қонақсыз өзіңіз. Иә, қонақсыз өзіңіз, иә. Нұреке, сіз онда сіздермен мен жұбатпай қойыңыз. Е, жұбатқанда неғысы мен кете берейін, неғысы мен кете берейін, ә? Достар, мен кете берейін, ә? Неғысы кете берейін, неғысы кете берейін мен. Салтанат, отыр, мақыл ма?
Нуреке, сіз де TikTok трендтерді біледі екенсіз ғой. TikTok-та солай айтылады ма не? Иә. Бізді күтсін. Нұрлан аға топ. Достар, Нұрлан аға қошемет. Нұрлан аға топ, топ, топ. Бадам, бадам, бадам. Бадам, бадам. Бадам, бадам, бадам. А ол топ, топ, топ деген ол тренд па? Иә. Жалпы қазір барлық нәрсені TikTok-тан қарайтын болдық қой, иә? Иә. Неге олай кетті? Қызық. Bu bugün gazeteden okuyordun ya, odan gelin televizyondan görüyordun ya. Kazır odan gelin niye bastı aldı? Instagram, ben de TikTok'a koşup gittim. Ya. Kazır TikTok'tağı sonday. Yeldin esinde kalgan, köp kaytalanatın. Kışkırım o jerde parodiya elementleri bolat. Jalpı TikTok'ta, men taŋ kalgan, men de konağım şıkkanga deyin. Bir günü taksiye oturam. Taksiye oturup, baratın jerge baram da. Bırak aytam, eskirtem, ülken kisi eken. Men oyumşa, 50'den asqan 100%, 60'tın arjak berjak, bırak ülken kisi. Сүйтем де, аға бір 5 минут болмайды, кремді шығам, тағы бір жерге бару керек деп. Ба, болды балам, күте тұрам деп. Шығып, қайтып кірсем, кірген кезде ағам кәдімгідей TikTok көріп отыр үлкен кісі. Содан кейін, сол күні кешке мен TikTok-қа тіркелдім. Енді ана көкеміз TikTok-та жүргеннен кейін, бізде жүру керек шығармыз деп ойладым. Дәулеттің TikTok-ына жазылыңыздар, маған да жазылыңыздар. Салтан, сізде бар ма TikTok? Бар, бар. 70 мыңнан асты оқырмын. 70 мыңнан асты. Ат кетіп баратсың, сәке. Иә. Асталависта, бейби. Менде TikTok-та 3 мың подписчигім бар, ол көп па? Жақсы әзірге. Енді бастадыңыз ғой өткен. А, енді бастаған ба? Да, бастадым. Тамаша, енді біз жалпы қазір қонағымыз TikTok-қа кеше ғана қосылған екен, жақында ғана. Сондықтан да TikTok жайлы жалпы кино, сериал жайында сұрақтар қазір болады. Қонақты ортаға шақырайық. Қошеметтеріңіз. Бізде қонақта Түнгі студия бағдарламасының қонағы Шәріп Сер. Қошеметтеріңіз. Қошеметтер. Ойда. Шәріптің өзінің бір фанаты бар. Браво деді ғой. Ал, Шәріп, қош келдің. Ой, рахмет, көрдің. Жалпы Түнгі студияда. Бүгін кеш жарық болайын деп тұр. Кеш жарық болайын деп тұр. Өйткені, иә, Шәріптің шаш үлгісі. Бізге осы жерге свет жетіспей жатыр еді десең да. Алғашқы сұрақ, жағдайың қалай, көңіл күй қалай? Керемет, бәрі керемет. Шашымды жаңа жобаға түсіп жатырмын, сол үшін алып тастадым. Қандай жоба ол, шаш алатын? Ол деген қазір «Қарға» деген сериалға түсіп жатырмын. Драма жанрында болады. «Қарғаны» ойнайсың ба? Жоқ, ол жетім балалар туралы. А, жетім балалар, драма. Драма. Тамаша, ол жерде қандай өзің рөлің, персонажың? Мен кейіпкерім 14 жыл детдомда өседі, 13 жыл түрмеде қалады. Сосын шығады. Иә, жалпы өзі жандай ойын сауық бағдарламада әңгіме қозғайтын өзі сериал екен, иә? Тамаша, сәттілік деймін, сериал басталды ма жоқ? Басталды, иә. Қанша серия, қай арнада шығады, продюсері кім? 14 сериядан болады. 14 серия. Сәлемнің сериалы. Сәлем Соушал, иә? Сәлем Соушал медиа. Продюсері Сәкен Тоқтагулов. Сәкен, сәлем. Көріп отырсаң. Иә. Сәкен Тоқтагулов деген, қателеспесем, КВН қазір автор, сценарий. Қарапайым Қараттың продюсері. Иә, продюсер ұжын сөйтеді. Сәкенге жалынды сәлем. Сәкенді шақыру керек еді. Енді ол сериал қашан шығады? Ол бұйырса көктемде шығады деп пландап жатыр. Мартта ма, апрельде ма, әйтеуір көреміз. Режиссері Сәкен Тоқтагулов. Жоқ, ол продюсер, режиссер Бейбіт деген жігіт, жас жігіт. Молодец, жалпы өзінің режиссерлік көзқарасы. Маған ұнап жатыр жалпы. Қазіргі кезде осы Сәлем Соушал басқа да арналарда жас режиссерлердің жұмыстары көзге түсіп жатыр. Бейбіт бауырымыз ол да бір алғашқы жұмыстары шығар, иә? Білмеймін шыны керек, өзім бірінші танысып отырмын осы проектте. Қалай екен жұмыс деген? Жақсы, жақсы. Кішкене опыт жетпейді бірақ.
Неше келет деп ойлаймын. Аха. Құрметті достар, естеріңізге сала кетейік, егер кинотеатрдан кино көріп жүрген болсаңыздар, жақында ғана Пацанская история деген фильм шықты. Кинотеатрларда сол жерде Шако басты рөлдердің бірін ойнайды. Ya şimdi çocuktan kutlayayım sana rahmet. Pacanski istoriya kazır. Pacanların hikayeleri. Pacanların hikayeleri. Kazakçası kalay olad pacanın. Pacan, pacan. Jigitlerin hikayesi. Jigitlerin hikayesi. Pacan tağı da kişkene özgürtüge olad. Ya. Bu şurada izlep kurek. Jigitlerge kemeydi pacan. Pacan deyen kalay öz. Ey pacan. Jigirmek. Aa, jigirmek deydi. Jok, kemeydi. Kazakçağa odursın. E, patsanı deyken, e, jigirmekler. Demeysen. Sonra men endi jalpı bul kinonun erekşeligi estip jatırmız. 21 plus, ya? Ya, ya. Bizde Kazakstan'da 21 plus pen çıkan kinonu körmepim men. Bu sağ osı alğaşkı kino. Alğaşkı kino, ya? Салтан бірінші болып шапал құрып отыр. Бірінші кино ғой. Көрдің ба? Бардың ба? Бардым. Алаймады ма? Көп бұл сөз көп болды. Иә, енді бұл жерде 21 плюс болғаннан кейін бұл жерде шынайы түсірілді. Яғни ішінде жігіттер жаңағы өздерінің бір оқиғалары бар. Мен әлі көрген жоқпын. Кішкентай балаларды кіргізбейді деген. Бірақ айтпақшы, осы айтайын деген бар жатқан кезде афишадан көріп қалдым. Қыз балаларға көруге болмайды деп. Бірақ бүкіл қыз балалар кіріп көрді. Ондай рас па? Ол неге олай істеді? Маркетинговый ход қой. Арнай бар көрсін деп па? Иә, өйткені осы маркетологтар оқитындар болсаңыздар, бар ма? Мінекей адам көп бару үшін бұлар 21 плюс деген бәрі мысалы барма деген киноға бүйтіп тұрасың ғой. Сосын қыздарға кіру болмайды деген кезде қалай деп. Иә, смысле. Сол сияқты мен де ойладым, мен келесі қазақша бизнесте сондай бір ойлап табу керек, маркетинг. Қандай маркетинг? Мысалы Шакодан сұрайық. Шако, мысалы қазақша бизнес жақында шығады, қандай маркетинг идея? Ешкімге кіруге болмайды деп. Бизнесмендерге кіруге болмайды. Бизнесмендерге? Немесе қазақтарға? Қазақтарға кіруге болмайды? Иә, қазақтарға кіруге болмайды десе, бүкіл қазақ жабылып барып көретін сияқты. Ол айтуы ғой, қазақтар кіру болмайды десе, кірмей қойды олар. Жоқ, бұл жерде тауып аласың барып. Пацанский история туралы айтайық, оны біз, мен мына жаққа отыруым керек. Пацанский история жалпы қазір ел не деп жатыр, қазір комментарий деген көп оқимыз ғой, YouTube-та болсын, Instagram-да боғаусыз сөз болып жатыр дейді, жаман сөздер болып жатыр. Қалай қабылдап жатыр көрермен? Енді не айтып жатыр? Қалай айтсам болады? Ол деген өмірімізде бар нәрсе ғой. Бәріміз боқтаймыз, бәріміз енді кейбір кезде боғауыз сөз ол Рафаэла сияқты болу керек. Вместо тысячи слов. Ту, шіркін. Бір сөзбен бітіресің. Дұрыс па? Боқтайтындар жапала құрып жатыр, өздері біледі. Рафаэла риза болып қалды ғой. Енді шынайылық қой, иә? Иә, енді бірде Нұрлан мырза бір қызық айтайын ба? Екі адам ұрысқан кезде боғауыз сөз айтады ғой бәрібір. Өйтіп айтпа, сен андайсың деп тұрмайды ғой. Жоқ, біз солай үйдеміз, иә? Біз солай ұрсамыз. Неге? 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 Жолда біреу қысып кетсе, он какой нехороший деп па? Иә, мысалы жолда қысып қойса, мощностьы қандай күшті екен мына машинаның. Неге? Неге? Неге деп. Соны негенің арасында жібересің да ана сөздерді білдіртпей. Мысалы. Бір күні сондай болған. Бір күні енді бәріміз енді сабыр болуымыз керек, бірақ кете болып қалады енді. Көңіл күй жоқ, келе жатырмын Әл Фараби көшесінде. Сөйтіп бір қысты, екі қысты қоймайды ана машина. Сөйтіп соңында қысып қойған кезде мен жетіп алдым да ана кісіге бүйтіп, ей, дұрыстап жүрсе мен аналарда деп айқайлап жатсам, маған бүйтіп күліп жатыр да дейді. Дейді да сосын жарайды дейді. Тағы ұрсоқ болмайды бір оқиға есімде. Енді мүмкін қалдырамыз, сіздің қолыңызда ғой монтаж. Таңғы уақытта астанада бір жұмыстарымызбен қайтып келе жатырмыз. Жұмыс болғанда не сол Пацанская история сияқты ғой, PlayStation ойнап келе жатқанбыз. Енді демалыс күні еді, демалайық деп таңға дейін таңғы уақыт ұйқымыз келіп келе жатыр. Сөйтіп Нұрекені бір машина қысып өтіп кетті да бүйтіп. Сонда біз отырмыз, ұялды ма? Енді жалпы боқтамайды ғой, бірақ жиынтығы қандай сөзбен шықты деп ойлайсыз? Вариант бар ма, нұсқа? Не деп айтты? Бірақ сөз айтты. Не айтқанынды ма? Иә. Қап деді ма? Бегамот! Бегамот! Қайдан келді, есіме түсіп кетті. Не үшін бегамот деп жарты сағат күлдік. Неге бегамот? Бұрын соң естімейтін. Су сиыр деген сөз емес пе? Жалпы жалпы өзің туралы алда мысалы сериал болғандықта тағы да қандай жоспарларың бар? Кино. Ал бизнесімді айтсам бола ма? Бизнес, кәсіп па? Айта бер. Немен айналысасың? Мен қазір прокат көліктерді прокатқа беремін.
бұл қымбат көліктер ме сонда? Жоқ, бізде әр түрлі көлік бар. Мысалға бір орташа бір көліктің бағасын айтайық. Күнде қанша тұрады, немесе сағатына ма, сіздер қалай бересіздер? Енді жақсы өтетін машина Камри ғой. 50-ка бар, 70-ка бар. 50-ка бізде 25 мың. Күнде ма? Күнде. 25 мың теңге. Ал 70-ка 35 мың. 35 мың теңге, аха. Так что 10 мың теңге қосып, үстінен 70-ка алған дұрыс болар. Шақыру дайындалған. Дайындалған. Осы үшін келдім десеңізші. Жалпы біз бір-бірімізге қолдауымыз керек. Бұл жерде қазір Қазақстанда көптеген шет ел азаматтары да қызмет жасап жатыр. Біліп жүріңіздер көптеген. Егер де қазақстандық компания болса, қолдан келгенше қолдаңыздар, өткені барлық сол компания түсіп жатқан ақша осы жерде қалады деген. Қазір жалпы біз Америка Құрама Штаттарына барған кезде өте ыңғайлы, мысалға келесіз, әуежайға түскен кезде сол жерде бір 2000 ба 3000 машина тұр көлік. Сол көлікті жалға алып кетіп қаласың. Сосын ол басқа қалаға барасың, ол қайта алып келу қажет жоқ, сол қалада қалдырып кетесің, өздері алып кетеді де. Жалпы сол Қазақстанда да дамыған дұрыс деп ойлаймын, өйткені мысалға кейде бір көліктің 3 айға керек емес, бір кісілер болады ғой, көліксіз ақ жүретін, соны бір күнге 2 күнге жалға алып кетуге болады. Қанша ай болды кәсібіңе? Ол деген уже істеп жүрген кәсіп болды. Мен осы амбассадор деп кіріп жатсың, иә? Амбассадор жоқ, өзімнің машинамды да қостым. Жалпы осымен алысып жүргеніме 1 жыл болды. Мен мысалы 3 айға бір жерге командировка шығып кетсем, көлігімді тастап кетуіме бола ма? Жалға? Ну, обсудим. Бізде Шаконың 7 жастағы суреті бар. Жалпы Шако бокспен айналысқан, иә? Иә. Бокспен айналысқан, иә? Кішкентай кезінде ме? Тоғыз мектепте оқып жүрген кезде. Өзі боксқа айналысқандар өзі естерінде қалмайды. Қандай сұрақ болды? Бокспен қай жылдары мектеп кезінде ма? Прикоста тұрсыз. Ұстап алды мен де сен. Шагоның осындай суреті бар екен. Вай ба. Мамин братяга папин. Симпатяга ғой. Ол кезде кубиктер былай есептелінетін кездер ғой. Мен бұл кезде мен Селезневте оқып жүрген кезде. Балет мектепте оқып жүрген кезде. Балетте? Балет болды. Өзі мысалы қанша рөлдері, мысалы бұзақы балдарды ойнайды, сондай өзі. Сондай ғой. Рубиандарды. Персонаждары. Сотқарларды. Біз ойлап отырмыз, егер де қазіргі кезде де балетке қатысатын болса, мысалы Шако осылай жүретін деді. Мүмкін. Соны өте қызық шынымен де қазіргі өзің образың жаңа персонаждарың бар бұзақы жігіттер жаңа район жігіттер пацанский история деді. Мына музыка болып жатыр кешірім сұраймын мүмкін балет аяғы уже былай кетіп бара жатыр ғой. Иә деталін көргіміз келіп тұр бар ғой. Бір нәрсе есте қалды ма? Білмеймін. Батман Бантю мен қалай Батман Бантю білмеймін. Не істеймін не істеймін біз білмейміз. Енді мынаны плие дейді отырғанда отырасың плие деп. Плие? Иә. Жоқ, андай образ бен айтшы ана пацанский образы. Так, жігіттер. Да, братан. Қазір мен саған балетті үйретемін. Тұрасың да? Менде балетшім бар. Қолдарыңды бүйтесің, қара, көрдің ба? Балетші бұн бар. Тұрасың да? Мына бесінші позицияға құрып тұрасың деп. Көрдің ба? Дәулет, қарап отырсың. Қолыңды бүйтесің да? Ашасың. Басасың да? Мен төртінші позицияда қала беремін. Үйде басасың да? Оң жаққа кіресің де? Кіресің. Шарта, екі-үш рет айналсын, екі-үш рет. Ал, Дәулет, сен неше рет айналсын? Бір жарым рет па? Мен аяқ киім болмайды да просто. Менде? Иә. Шако, дайындалып келген дейсің ғой қызыл носкимен. Ал. Қалай жасайды? Дұрысыз да, ең басты, басыңызды бітіп тұрасыз, қарап тұрасыз да. Бірінші аяқты үйретпіз. Бастан бастаймыз. Мен жоқ, басыңызға түсіре алмай қаламын. Жоқ, жоқ, до конца тұрасыз да, маған қараңыз. Енді түсіре алмай қалдым, аяқ қайда? Жоқ, жоқ, маған қараңыз. До конца басыңызды ұстайсыз да, маған ик келген кезде бұрып жібересіз. Өзі? Қолдармен? А, біздің әйелдеріміз анау Есентайға барған кезде үш нәрсе көріп қалады. Иә. Жоқ, басты үйрендім мен. Басты үйрендім. Сіз бүйтіңіз. Сіз бүйтіңіз, үйге барыңыз десең.
Ой, көтеріп алды. Көтеріп алды. Айналып жүрсің, а? Соны аяқ қалай қойдым? Иә. Отырасыз. Сол аяқта отырасыз, а? Енді бұрылған кезде. Мына жаққа кетейін бе? Сол аяқта отырасыз да. И оң аяқты артқа жіберіңіз. А, бұл түсіндім. Жо, мен бұрыл жіберем. Ұстама аяғымды. Ешкім ұстамаған аяқ. Сосын? Қазақстанда ешкім ұстамаған. Короче, мен... Тамаша, жақсы. Әжептерім барлығы қалыпты сенде? Да, жоқ. Көлдейін қалыпты. Не үшін мен бізге? Нұреке, бітесіз. Жан жақты жігіт екен, иә. Домбыра бар ма, домбыра? Бітісте бар ма? Домбыра? Тамаша, домбыра. Домбыра. Қаз домбыраны алып келеді әзірге. Мен көрермендерге сұрақ. Жалпы шакодан күшті билейтін жігіт бар ма балеттен? Жатақханада дайындалып жүрген жігіт бар ма өзіме? Өзіме өзі бір балконда бейді. Шаконың кішкентай кезіндегі суреттерін көрсетіп жатырмыз ғой. Сосын айтып жатырмыз, TikTok-қа өзі жақында ғана тіркелді деп. Қазір TikTok-та бір тренд болып жатыр да. Сен өзіңнің кішкентай кезіндегі фотоңды қоясың да, одан кейін өзің фотоң қоясың да, и типа өзіңнің кішкентай кезіндегі баламен диалог құрасың. Сол сияқты сен өзіңнің кішкентай кезіңе қазір бір ақыл айтар ма едің? 10 жыл бұрынғы деген сияқты. Қандай ақыл? Психологический сессия сияқты ғой мынау. Біздің бағдарлама деген әртүрлі. Біз кейде жылаймыз ол бағдарламада. Кім айналайын, сен көп қыдырма. Енді... Былай қарайыншы. Иә. Нұреке, фото. Мен Шакония дейін онда, да? Шакония. Камера. Шакония ма? Конечно. Үйде еркелетіп, мамам Шакония дейді. Шакония. Шакония. Ты хороший парень. Енді болашақта киноға түсесің. Әйгілі жігіт боласың. Бірақ... Үйлену жағынан дұрыстап ойланды. Шакония, Атыраудан қонақтар келсе... Атыраудан ғой келген, қонақтар? Мамам Атырау. Жоқ, бір интервьюде көрдік қой, Атыраудан қонақтар келген кезде деген. Жарайды, біз ондай бағдарламыз. Бір жерден көрдік, деп отырсақ. Біз керісінше. Білесің ба, Шакобыдан әлі? Атыраудан келіп, қонақтар сол кезде. Керісінше келген қонақтарымызға көмектесіп, көңіл дәңім айтып. Қолдау көрсетіп, иә? Қолдау ретінде, Шако, мен қарап жүрген жоқпын. Жалпы, қай жағынан қарасақ та Шаконың қазір басы бос. Иә. Сондықтан. Досының ретінде... Бауырым ретінде... Отыра бер. Сен оңғай ұстанбай алдымыз қыс келе жатыр дегендей... Дала суық. Саған... Көрейген. Өз таңдамасында... Өз таңдамасын қайсы жарасады екен. Жоқ, кезек-кезе кегіз көрекші. Кете берейік де. Ал, кеттік ал. Ал, сол біреуін кегізек те, сосын шамал әңгімесек. Шако, сен отыр. Шамал әңгімесек. Нәжек, отырасың ба? Сен отыр. Корейский шорамаға түсетті жігіт деген соққан ба? Жалпы, Шакон үй қысқанбаған, түнгі студияға дайындалмай, шашын қысқартпай кепті. Басқа апатсаң, басқа апатсаң. Е, жалпы, ма, е, болмайсың маңыз. Ама, Нұреке, ама, Нұреке қой, үйбе. Кім, айналай, өзгөтіндер шашын, Вообще, кино әлеміне келгеніме қатты қуанам. Беру тұрш десе. Жаба қойш аузынды айт. Мен Димда. Жалпы өзің. Қатын кім еді айналайын? Салтанат. Ұнамайды маған ұлдат. Нұреке, мені өзіңіздің киноңызға... Қашан түсіресіз? Жанның орнына ма? Маған бәрі. Қапиті ма жүрді? Ой, Шакон деген. Вау. Бұл кісі кім енді? Бұл өзі. Нұрлан Сабуров па кім? Подожди. Бола ма? Бола, дәрін. Осы жарасадың сияқты.
Бүгүн биз өзүн көрүнгөн сен бирөөгө звондосо экен тикилин. О, да. Мама, каман. Бүгүн бизде конакта халкаралык виолончел байкоолорунун жеңимпазы, дарынды музыкант. Кимге звондоймуз? Альберт. Кимге звондоймуз? Эл таанитын болсо. Эл таанитын сен мага десин. А, жок, жок. Biz kestik onu. Şaka, azil koy. Evet, ya, Kaiser olsa Şarp'ın tüskün kinosuna nazar odarayı. Kater ispesim, Patsanski story. Я на всю Минкайсера или что ли? Ты че, на кулису что ли, баран? Иди быстрее, не пались, на язык подвешенный, не спалился, прикинь. Бул азыр ма жок шын менде сол жерде көп болду ма сонда? Да, көп болду, көп. Ооссуз көп бизде. Жалпы осы биздин рахаттанып ойнаган экенсиңер го, а? Цензура жок. Вообще бизде осы пацанский историк шигин тарих найтып кетейик. Айтып кетейик. Бул деген биздин Нурсултан деген режиссер, автор идеи, өзі сценарист, өзі режиссер, бәрін ойлап тапқан жігіт. Бастапқы каста пацанский историяда Ирина Қайратовна болған. Барлығы ма? Иә. Марка, Азамат Алдияр және Жасик. Сосын бізді шақырды. Мы оказались лучше. Ойле. И біз түсіп кеттік. Ол деген басында сериал болды, YouTube сериал. Оларды алып тастады концерттің кесірінен ба? Жоқ, ол деген бұрын болған, ол до концерта. Олар деген ол кезде андай қатты аттары шықпаған жігіттер болған. Кішігірім. Содан сериал түсірдік YouTube-та. Он сөйтіп-сөйтіп сериал киноға ұласты. Мутирует етіп кетті. Мынау Голливуд актерлерінде бір ерекшелік бар, ерекшелік демей ақ қояйыншы, бір өздерінің ережелері бар. Мысалы, мен бір боғауыз сөзге осыншама ақша төлейсіңдер деген секілді. Кім? Сіздерде бар ма сондай? Мол. Қайтты ол деп па? Жоқ. Жалпы былай айтсаңда, мысалы, криминальный чтиво киносын алсақ, есіңізде бар ма? Сэмюэл Л. Джексон. Әрине. Қанша рет ол мада дальсе деген сөзді неше рет айтты? Ол деген вообще көп қой онда. 12 рет па айтты қазір? Жалпы ма? Сол үшін білмеймін енді. Бірақ өз басым әке шешемді бұл киноға апарған жоқпын. Жалпы бұл енді жанровый кино ғой енді. Жанр ол 21-ді жаңағы плюс деп жатырмыз. Ол жерге шынымен де балаларды кіргізбей жатыр дейді. Яғни әр боғауыз сөзге ақша төлеген жоқ, иә? Жоқ, жоқ. Ой, қазір әр боғауыз сөзге ақша төлесе мынау студия менікі болып кетуші еді ғой вообще. Бәреке. Бүгін бізде қонақта болған. Да, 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 да. Шәріпті кесіп тастағансыз ғой. Вообще жоқ өзі. Сағаты ғана тұр монтажда. И басы ғана. И парик. Жақсы. Жалпы сол сөз айтқан үшін монтажда график жасап, мына жерде пальма өсіріп қоямыз ғой. Тамаша. Шын ба, өтірік па білмеймін. Мен өзім бұл студия өте қымбат. Аха. Иә, әлеуметтік желі арқылы аңғармадым, аңғармадым, бірақ мағлұмат бар. Головкин мен Альварестің жекпе-жегіне барып келдім. Барып келдім, яғни Америка. Рас па? Рас, рас. Рас екен. Не деген ерінбейсің? Иә. Сол туралы енді біз алғашқы баруым ба Америкаға штатында? Жоқ, 2017-те барған бір рет. Қазір осы жолы. Бір 2017-те жалпы былай кішігірім жұмыспен бардық біз. Біз өзіміздің отандастарымызбен сол жақта кездесіп, кішігірім сұхбат алып, сөйлесіп деген сияқты. Жас балалар, студенттер енді, болашақпен оқып жатқан студенттермен кездестік. Бұл жолы туризм. Сан-Франциско, Лос-Анджелес, Лас-Вегаста болдым. Сол ойынға арнайы бардым. Арнайы сол бойға бардым. Қанша ақша кетті? Енді алыс жол ғой деген. Алыс жол, иә, билеттің өзі бір барып келу, билеттің өзі 1 200 000 шықты. Миллион деген эконом ба? Эконом, иә. Ойбай. Американы интернеттен көре берейік десең да. Жалпы сол жекпе-жек туралы не айтасың? Біз барлығымыз жанкүйер болдық, азан қалыпта тұрып алдық ана жерде. Қалай болды өзің ішінде? Энергетикасы күшті, керемет вообще. Димаштың әнұранды айтқан қалай? Бірақ ана туымызды кішкене үтіктеп қойса жақсы болар еді. Көрдіңіз ғой, а? Сол кішкене. Жалпы мексиканецтер толып тұрды. Біздің енді қазақтар аз. Дегенмен де біздің әнұран орындаған кезде олар да тұрды. Керемет, бәрі жақсы болды жалпы. Енді жеңсе вообще күшті болушы еді.
Бирок эн катерсесем, Геннадий Головкин токтогон жок эле. Тагы бир жекпе-жекке кол койду деди. Энди Геннадий Головкинге сааттык тилейбиз. Биз Гена. Предложив вперёд. Нагыз чемпионубуз. Күтөбүз ошо. Я, эми шапан менен чыгатын караган жигити, сонтон Гена, саган сааттык, сен чемпионсуң. Энди жеңсе де, жеңилсе де, Геннадий Головкин биздин элимизге көп деген нәрсе деді. Біздің туымызды Америкада көтерген адам. Енді ол Американың төрінде де, төрінде, иә. Бізде бір ақпарат бар. Сен 9-шы сыныпта мектепке баратын портфелің жыртылып қалып, сонымен бір пакетпен біраз уақыт сабаққа барып жүрген екенсің. Сол туралы айтып берсең. Бізде мындай жағдай. 9-шы класта. Қайдан біліп аласың да? Аха. 9-шы класта сумкам жыртылып қалады. Сукум жыртылып қалады мамам деген. Ей, болды енді. Все? Қалай все? Мен не саған? Күнде сумка алып беретін. Кімде ойлап тұрсың дейді маған. Жарайды. Сөйтіп мен почти бір ай екі пакетпен барып жүрдім мектепке. Біреуінде кітап, екіншісінде дәптер. Ақ пакетпен ең көк пакетпен деген ғой. Иә. Бізде енді одан бері мен пакет ұстаған жек көрем бар ғой. Студияның атынан бір пакет. Үйде отырып айтасың. Сөйтемде, енді балалық қо, сөйтіп бір баладан сумкасын көріп қалам. Мұрындай кеш, сумкасын тартып алам. Просто көп, ештеңе айтқан жоқ мұ? Сол мектеп, өз мектебін баласын. Иә, бір класс төмен оқитын. Заттарын бердім қолына. Шако, что ты делаешь, деп? Что делаешь, деп алғанда, это вот тебе? Өмір алма кезек. Сөйткенде үйге келіп мамаға айттым. Мамам ештеңе айтқан жоқ, сумкамен жүрмін ғой. Сумка алыпсың ғой. Қалай алдым? Не істеп алдым? Жоқ, ондай жоқ. Ол бала біздің студиямызда. Сол бала мен жүріп сайды. Сол бала біз ет берді пакетті. Жалпы бізде қазір кешірім... Әлі алгебра жатыр ғой, оны. Бізде қазір кешірім сұрау, видео жасау мода ғой, сондықтан да ол баладан кешірім сұрау сұрау болады. Есін, атын ұмытып кеттім. Атын, ол сенің атың біледі. Айналайын, жас болдық, бала болдық. Енді өзің де түсін. Мен де былай айтқанда дерзкі жігіттердің бірі болдым ғой. Пакетпен жүру не по понятиям. Сол үшін сенен рюкзагыңды алып қалуға тура келді. Егер де сен осы видеоны көріп жатсаң, кешірші. Тағы да бір сумка бер. Е, жоқ, кешірші. Сумка, ана берген сумкам жыртылып қалды. Тағы да бар ма? Бәріміз кішігірім қателікке кешірім сұрап алғанға күшті екен мына. Ол жігітке де мен де айтайын, бауырым. Шако, сен осындай мектепке баратын сумкаңды алып қойған екен. Енді балалық деп жатыр жаңағы, кешім сұрап жатыр, сондықтан да. Енді заман өзгеріп жатыр ғой, енді қатты ренжіме қояйық. Біздің осы Инстаграм парақшамызға Каспи нөмірін жазып жіберсеңде, Шако ақшасын жібереді. Жібереді ғой. Жібересің ғой. Жаман ба? Жаман, жақсы. Ол жігіт мамасы отыр бізде деп қоясың да. Сонымен бізде енді әрі қарай ойын бар. Шакомен бүгін жақсы биледік, енді бір ойын ойнасақ. Қошеметтеріңіз Жарық Серіктің студияда әлі болмасын қонағы. Құрметті көрермендер, бағдарламамызды басынан бастап көріп келе жатқан жандар болса түсініп отқан шығар. Бірақ енді қосылған көрермендер үшін айтайық, Шако кезінде бокста әрине қызыққан, қатысқан. Қаншалықты жүлдегер болды болмады оны әлі айтқан жоқ, бірақ оны біз көреміз дәл қазір, дәлелдейтін шығар. Сонымен сумка тартып алатындай қатысқан ғой. Иә, сумка тартып алатындай емес шығар деп ойлап отырмыз енді. Кеттік, хабарлаймын, шығуға дайын бол, бұл VR көзілдірік арқылы жүзеге асатын жекпе-жек. Сонымен кімді таңдадың, Шако? Рокки Бальбоаны. Яғни фильмде біз көріп үйренген Сталлоне. Сильвестр Сталлоне. Ал, кеттік онда. Сонымен кеттік. Бастаймыз. Бастаймын ба? Ол біз жоқ деп ойлап отырмыз. Иә, бастаймыз. Hey!
Қаланауда қызыл бұрышта деп шақырды. Таныстырып жатыр қарсыласын. Алға жер, алға. Обучение болып жатыр да. Сонымен басталған сияқты. Төреш жанына келді, ережелер түсіндіріп жатыр. Басталды! Что такое бы? Сокка, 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 герек! Сокка, сокка, көбірек! Осылай жүрсіңді жараса деген. Бер. Құтты болсын. Не, ойнап кетсек те беш-беш. Не болсын? Байқаңыз. Телек кеттім ба? Йо, мана же, Барыс Арена болып тұр ғой мына жерде. Өзім бапкерлік еттім. Нұреке. Оу, десеңші. Ой, тұр. Сумкан қайда десің? Сумкан қайда. Іштегі. Сонымен бокстың қорытындысы бойынша екінші раундта жеңіске жетті. Тіпті кәсіпқой боксшылар бұндай жетістікке жете бермейді екінші раундта. Ал мен сені құттықтаймын шын жүректен. Намысымызды қорғады. Абыз барлығымызға қошеметті күнгі студия бағдарламасының қонағы Шәріп Серік. Қошеметтеріңіз. Шәріп, саған сәттілік, барлық жолдарыңда. Мақсатыңа жетесің.